Алматыға алғашқы қар түсті. Бірден келбеті келсе, қатқан қаланың суреттерін әлеуметтік желі қолданушылары жарыса жариялап жатыр. Ал қаланың коммуналдық шаруашылық қызметі көктайғақтың алдын алу мақсатында түнгі уақытта 400 арнайы техникамен 427 жұмысшыны шығарған. Ал бүгін таңертең 498 техникамен 1688 адам жұмылдырылған. Оның ішінде 174 құм себетін машина бар. Осы орайда қалалық полиция департаменті жүргізушілерге көліктің қысқы дөңгелегін дереу ауыстырып, жол ережесін қатаң сақтауға шақырып отыр.